Семей қаласының нөмірі екінші соты қызметтерін асыра пайдаланып, мәйіттің шотындағы ақшаны ұрлағаны үшін құқық қорғау органының бұрынғы 4 қызметкеріне қатысты қылмыстық іс қозғады. 2020 жылдың қараша айында 27 жастағы ер адамның мәйіті қала тұрғын үйлерінің бірінен табылған болатын. Денеде көптеген көгерулер мен соққы белгілері анықталды. Кейін анық болғандай, марқұмның шотынан 120 мың теңге қаражат полиция орталық бөлімінің жүргізуші қызметкерінің досына жіберілген. Оқиға кезінде марқұмның әйеліне күйеуінің шамадан тыс дозада есірткі қабылдағаннан қайтыс болғаны туралы хабар жеткен. Арада бір жыл өткен соң полицейлердің ақша алу фактісі расталды, алайда қаза тапқан дененің қолында инъекция ізі табылғандықтан оның өліміне құқық қорғау қызметкерлерінің қатысы барына дәлел табылмады. Сот баспасөз қызметінің мәліметінше, үш полиция қызметкеріне өз өкілеттілігін асыра пайдаланды және ұрлады деген айып тағылған. Біреуі көмектескен үшін жауапқа тартылған. Жедел уәкілісі, криминалист Р және Н есімді азаматтар 2020 жылғы оқиға кезінде жәбірленушінің ұялы телефонын өздеріне алып, хаттамаға енгізбеген. Прокурор соттан С, Р, Н-ны 6 жылға бас бостандығынан айыру жазасын тағайындауды. Ал олардың көмекшісі К-ге ерекше жеңілдетілген жағдайын ескере отырып, 5 жылға бас бостандығынан шектеуді сұрады. Жәбірленуші тарап полицейлерге барынша қатаң жаза беруді өтініп, көмектескен күні бас бостандығы жазасына кеспеуін сұраған. Сот шешімі бойынша айыпталушылардың барлығы мемлекеттік қызмет атқару құқығы мен арнаулы атақтардан өмір бойына аластатылып, 5 жылға бас бостандығынан айыру жазасына кесілді. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.